Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Қостанай өңірінде 10 мыңдаған гектар алқапты шегіртке басты деген ақпаратты ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеев жоққа шығарды. Министрдің айтуынша проблеманы қолдан ушықтырып отыр. Бұл жайында ол үкімет дәлізінде журналистерге берген сұхбатында айтты. Еске сала кетейік, 3 шілдеде Қостанай облысындағы 2 ауданда шегіртке басып, зиянкестер егістік жерге қауіп төндірді деген ақпарат тарағанды. Ал мәжіліс депутаты Айдарбек Қожаназаров ауыл шаруашылық министрлігін шегірткенің ошағын жоюға бөлінген 3,8 миллиард теңгені дұрыс игермей, тиісті жұмыс тындыралмай отыр деп сынады. Толығырақ тілші тарқатады. Сонау 1999-2000 жылдары шегіртке елдегі егіс алқабын бау-бақшаны ғана емес, тіпті елордасы Астананы басып кеткен болатын. Сол кезде ауыл шаруашылық министрі болған Жәнібек Кәрібжанов шегірткемен күресе алмаған үшін креслосымен қоштасқаны көптің есінде. Енді міне неше күннен бері Қостанай облысындағы 2 ауданды шегіртке басып, зиянкестер егістік жерге қауіп төндіріп жатыр деген ақпарат тарауда. Тіпті 10 мыңдаған гектар алқапты шырылдау шегіртке басты деген бейнетүсірілімдер тарап жатты. Ал Республика партиясының серкесі Айдарбек Қожаназаров егіс алқабында тұрып жазған бейнетүсірілімде ауыл шаруашылық министрлігін шегірткенің ошағын жоюға бөлінген 3,8 миллиард теңгені дұрыс игермей, тиісті жұмысты атқара алмай отыр деп сынады. Депутаттың пайымдауынша шаруалардың 100 мыңдаған гектар алқабы шегірткенің құрбауына түседі. Были определенные очаги, которые необходимо было купировать, и на это выделяли существенные средства, 3,8 миллиард только в этом году. Биыл шегірткенің ошағын жоюға 3,8 миллиард теңге бөлінген. Алайда ауыл шаруашылық министрлігі бұл жұмысты тындыра алмай отыр. Біздің пайымдауымызша шегірткелер 100 мыңдаған гектар алқапты құртады. Астық жинай алмай қаламыз. Ауыл шаруашылық министрлігі алдын алуы керек еді. Депутаттар шегірткемен күрес мәселесін мамыр айында айтқан болатын. Соңғы 5-7 жылда шегірткемен күреске 28 миллиард теңге бөлінген. Алайда ауыл шаруашылық министрі депутаттың бұл пікірімен келіспейді. Ал Қостанай өңірін шегіртке басып кетті деген ақпарат шындыққа жанаспайды дейді. Облыс-облыстарға жеткізіліп, сол жақта қажетті көлем уландыру дәрілерін бәрдер бар. Кеше мысалы жоқ болатын болса, кеше біз Қостанай облысында қай дәрілерін пайдаланушы едік? Ол видео Жангелді ауданында бір серіктестіктің жерлері. Ол жақта ондап, мыңдап гектарлар зарлап шегіп атқан деген ол жалған ақпар. Қажетті уландыратын дәрілер бәрдері жеткілікті көлемде сатып алынды. Сондай-ақ министр Ербол Қарашөкеев Шығыс Қазақстан облысының экс-әкімі Даниал Ахметовтың субсидия алған қызына қатысты сұраққа жауап берген еді. Тілшілер Даниал Ахметовтың қызы Павлодар облысында субсидия алған жалғыз жеке кәсіпкерлік екенін және оған бұл көмек не себепті берілгенін сұрады. Министр субсидия беру кезінде кәсіпкердің әке-шешесінің кім екенін ескермейміз деген жауап қатты. Я как министр, я не должен делить наших сельхозтоваропроизводителей. Министр ретінде біздің ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілерді бөліп жармаймын, яғни олардың папасы кім, мамасы кім, бай ма, кедей ме оған қарамаймын. Ең бастысы бізде заң мен ереже бар. Біз құқықтық мемлекетте өмір сүріп жатырмыз, әріптестер. Қарашөкеевтің мәліметінше мемлекеттік аграрлық жүйеде 51 мың нысан тіркелген. Олардың барлығы ауыл шаруашылығы тауарларын өндіріп жатыр. Субсидия алу барысында фермерлер өңдеп жүрген жерін мал басын көрсетеді. Тиісті негіз болса қаражат аударады. Ақша болмаса кезекке тұрады. Осының бәрі жүйеге енгізілді. Қазірдің өзінде министрлікпен 120 миллиард субсидия бөлінген, яғни 10 мыңдаған адам субсидия алды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы апат пен Атыраудағы мұнай өңдеу зауыты мен маектегі апатқа қатысты кінәлілер жауапқа тартылады, деді премьер-министр Әлихан Смайылов үкіметтің отырысында. Ал энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиев Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы апат болашақта салынуы мүмкін атом электр станциясында қайталанбайды деп сендірді. Атырау мұнай өңдеу зауыты мен Маңғыстау атом энергетикалық комбинатында орын алған апаттарға қатысты жағдайды президент Қасым-Жомарт Тоқаев бақылауында ұстап отырып, бүгінгі үкімет отырысында батыс өңірінде орын алған жағдай талқыланды. Апаттардың себебін анықтау үшін мемлекеттік комиссия құрылды. Еске сала кетейік, күні кеше, яғни 3 шілде күні маяк энергоблоктарының бірі істен шығып, салдарынан Маңғыстау мен Атырау облыстарында өнеркәсіптік кәсіпорындар жұмысын уақытша тоқтатуға мәжбүр болды. Энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиевтің айтуынша, маяктегі апат кәсіпорынның
ұзақ уақыт бойы жеткілікті қаржыландырылмауының салдарынан орын алды. Жабдық тозған, күрделі жөндеу дер кезінде толық жүргізілмеген. Жалақы төмен болуына байланысты кәсіби кадрлар да жетіспейді. Сондай-ақ министр Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы апат болашақта салынуы мүмкін, АЕС-те қайталанбайды деп сендірді. Ал Атыраудағы мұнай өңдеу зауыты мен маяктегі апатқа қатысты соңғы шешім комиссия жұмысы аяқталған соң жарияланбақ. Данный объект был уже передан в коммунальную собственность. Нысан коммуналдық меншікке берілген, аталған энергия нысаны бойынша жол картасы жасалған. Бұл газбен істейді. Жол картасы бойынша жөндеу жұмыстарына жүргізу керек болды. Оған 3,1 миллиард теңге бөлінген. Апатқа жабдықтың әбден тозуы себеп болған. Оны жою үшін көп уақыт қажет. Энергетика министрлігі Атырау мұнай өңдеу зауытында электр энергиясын беру қалпына келді деп хабарлайды. Қазмұнайгаз компаниясының мәліметінше орын алған жағдайға қарамастан жинақталған қор есебінен мұнай өнімдерін жөнелту жалғасып жатыр. Атырау өңірінде электр қуаты тұрақты беріле бастаған сәттен зауыттың технологиялық қондырғылары қалыпты жұмыс режиміне біртіндеп көшкен. Апта соңына дейін кәсіпорын мұнай өнімдерін бұрынғы көлемде шығара бастайды деп отыр компания басшылығы. Қазіргі таңда энергиямен қамтамасыз ету қалпына келтіріп жатыр дегенмен үкімет басшысы бұл жағдайға қатысты кінәлілер жауапқа тартылатынын айтты. Ешқандай да жаңар жағармай тапшылығы болмайтынын баса атап өткім келеді. Қолда бар отын қоры бүкіл республикаға жетеді. Барлық мұнай өңдеу зауыттарын тоқтату туралы алып қашпа әңгімелер шындыққа жанаспайды. Жағдай бақылауда. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес премьер-министрдің төрағалығымен апаттың себептерін тексеру үшін арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Кінәлілер жауапқа тартылады. Премьер-министр әкімдер мен құзырлы орган басшыларына ең бастысы барлық кәсіпорындардың жұмысын қалпына келтіріп, тұтынушыларды электр энергиясымен толығымен қамтамасыз етуді тапсырды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ақтауда канал маңынан спортшы қыздың денесі табылды. Кейбір мәліметке қарағанда қыз қайтыс болған күні достарына қонаққа бару керек болған, бірақ сол күйі келмеген. Қыздың денесі 2 шілде күні таңғы сағат 8-де шамасында табылған. 102 кезекші пультіне хабарлама келіп түскеннен кейін жедел тергеу тобы оқиға орнына бірден барған. Спортшының мәйітін таңда балық аулауға шыққан кездейсоқ куәгер көрген. Ол каналдың жағасында қыздың заттары жатқанын байқаған. Кейін жағалап жүре бергенде судың бетінде ет бетінен жатқан қыздың өлі денесін көрген. Оқиға орнынан денесінде зорлық-зомбылық белгілері жоқ, 21 жастағы қыздың мәйіті табылды. Бұл дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша Ақтау қаласы полиция басқармасы сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізілімінде тіркелген. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Кәмелет жасқа толмаған 2006-2007 жылы туған балалар 12 жасар жасөспірім қызды зорлады деген күдікке ілікті. Олардың бұл әрекеті 12 маусым күні сағат 1:00 шамасында анықталған. 4-1 жасөспірім бала мен кәмелет жасына толған бозбала Оралдағы жалдамалы пәтерлердің бірінде 2010 жылы туған қыз баламен бірге болып, артынша зорлық көрсеткен. Сала қызметкерлердің айтуынша күдікке іліккен жеткіншектер бұрын құқық бұзушылық жасаған үшін есепте тұрған. Жасөспірім қыздың ата-анасы құқық қорғау саласы органына жүгінген бойда жедел іздестіру жұмыстары басталды. Аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120-шы бабы 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктілердің барлығы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Жасөспірімдердің арасында ұрлық, тонау дерегі бойынша сотталған адам бар. Ақтөбеде заманауи учаскелік пункт ашылып, 20-дан астам қызметтік автокөліктер полицияларға табысталды. Жаңа нысан техникамен жабдықталған, учаскелік инспекторлардың жұмыс орындары көрсетілетін аумақтардың бейнекамераларына қосылған. Бұл аудандағы қылмыстарға жедел ден қоюға мүмкіндік береді. Бұл сервистік типтегі жаңа полиция бекеті. Ол Ақтөбе қаласының шетінде жаңа үйлер салынып жатқан аумақта ашылды. Салтанатты шараға облыс әкімі Ералы Тоқжанов, ішкі істер басқармасының бастығы Абай Жүсіпов, құқық қорғау органдарының ардагерлері, сондай-ақ Есет Батыр атындағы көшенің тұрғындары қатысты. Сервистік полицияның мақсаты, ол қазір концепция құрылып жатыр, тұжырымдамада біздің халқымызға қолайлы қызмет атқару. Клиент ориентированный істейміз, человечно-центричный істейміз. Сол себептен мына ашылып атқан бүгінгі сервистік моделіміздің басты мақсаты осы.
Аумағы 466 шаршы метрді құрайтын нысан жана тұрғын үй кешенінің бірінші қабатында орналасқан. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарды қабылдауға барлық жағдай жасалған. Еріктілерге арналған кабинеттермен асханамен жабдықталған. Ана мен бала бөлмесі ойыншықтармен қамтылған. Сондай-ақ мультфильм көруге арналған теледидар бар. Жұмыс аймағында кабинетке толмағандардың істері жөніндегі инспекторларға, көші-қон қызметкерлеріне арнайы орындар қарастырылған. Аймақ басшысы тәртіп сақшыларына жаңа қызметтік көліктің кілтін табыс етті. Ералы Тоғжанов атап өткендей, облыста құқық қорғау органдарының материалдық техникалық базасын жақсартуға барлық жағдай жасалған. Соңғы 3 жылда бекеттер салуға 37,5 миллиард теңге бөлінген. Өткен жылы мемлекет есебінен полиция қызметкерлеріне 12 көлік алыныпты. Өткен жылдың өзінде 12 автопатруль машинасы берілсе, мына қазір 37 автопатруль машиналары беріп отыр. Оның бәрі ашып айтқанда қазір үлкен мүмкіндік. Материалдық техникалық базасын қамтамасыз етудің өзі 80% деңгейіне жеткізіліп отыр. Бұндай мүмкіндікті сөз жоқ, осы Ақтөбе қаласы емес, бүкіл облыс бойынша жасалу керек. 27 көліктің 13-і облыс аудандарына аттанса, қалғаны патрульдік полиция ротасының автопаркін толықтыратын болады. Қаламқас Бесенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруға биыл 100 миллиард теңге бөлінді. Осының арқасында Қазақстанда 18 мың жаңа жұмыс орнын құру жоспарлануда, деді премьер-министрдің орынбасары, сауда және интеграция министрі Серік Жұманғарин Ақтөбе облысының тұрғындарымен кездесуінде. Оның айтуынша, Ақтөбе облысы ауыл тұрғындарының табысын арттыру бағдарламасын жүзеге асыруда алдыңғы қатарда. Тақырыпты қаламқас Бейсенғалиқызы жалғастырады. Ауыл аманаты жобасына қатысқандардың бірі Саржансай ауылының тұрғыны Роза Шәрімбаева. Ол ауыл аманаты жобасының арқасында жұмыртқа мен құс етін сатудан тұрақты табыс тауып отырғанын айтады. Көп балалы ана 2,5%-дық жеңілдікпен несие алып, құс шаруашылығымен айналысады. Қазір оның шаруашылығында 300-ден астам тауық пен қаз бар. Өнімдер сауда орталықтарына жеткізіледі. Кәсібімді кеңейтуді жоспарлап отырмын, дейді жас кәсіпкер ана. 2 миллион алдық ауыл аманатынан. 300 балапан алдық. 100 несушка, 100 біреулер. Уже оларды сатып азайтады ма, 150 қалды. Сойып жағы Ахметтің несіне тапсырады. Біз Ахмет дүкен ашты ғой қаладан. Соған сатып атырмыз. Қазды енді сатамыз, әлі 7-сін кірмей атыр шамалы. Ауыл аманаты жобасын жүзеге асыруда Мәртөк ауданы көш бастап тұр. Бүгінгі таңда мұнда 864 миллион теңгенің 167 жобасы мақұлданған. Кепілге мүлкі жоқ ауыл тұрғындарына тауарлы несие негізінде мал беріледі. Қазірдің өзінде 300-ге жуық отбасы мұндай несиеге қол жеткізіп, алған кредитті мал төлімен қайтарады. Осы жылы Саржансай ауылының тұрғындарына тағы 70 бас сиыр мен қой тапсырылған. Ақтөбе облысында ауыл аманаты жобасы бойынша жалпы құны 4,5 миллиард теңгені құрайтын мыңнан астам жоба жүзеге асырылуда. Осының арқасында ауылдағы жұмыссыздық деңгейі төмендеген. Бұл ретте азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бірінші кезектегі міндеттердің бірі болып отыр. Біз қазір импорттан 600-700 мың тоннаға тәуелдіміз. Оны толығымен жабуға. Сонымен қатар сүт, еті бар, бізге жетпейтін қазір 150 мың тонна, оғанда бір 20 жобамыз бар, әрі 65 миллиардқа 2 жылда бітіреміз, толығымен қамтамасыз етеміз. Қоймалар мәселесі. Көкөністер, жеміс-жидектер жетеді, бірақ сақтай алмаймыз. 50% пісіріп кетеді. Бірақ жерді игеру үшін мәселе судың жетіспеушілігі болып қала береді. Серік Жұманғарин халықпен кездесуде бұл мәселені шешу үшін жақын арада жол картасын әзірлеуді жоспарлап отырғандықтарын айтты. Жалпы еліміз бойынша айтар болсақ, ауыл аманаты жобасы аясында 17 мың шағын несие беріп, жаңа жұмыс орындарын ашу жоспарланған. Бұл ретте бизнес жобаларды жүзеге асыруда құс шаруашылығын, жылжай шаруашылығын және ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу мен дамытуға басты назар аударылатын болады. Қаламқас Бесенғалиқызы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.
Батыс Қазақстан облысында интернет алаяқтарымен күрес киберпол арқылы жүзеге асады. Арнайы бөлім қалалық ішкі істер бөлімінің базасында ашылмақ. Бұл күнде дайындық жұмыстары аяқтала келген. Сала мамандары қызметті бастауға сақадай сай дейді. Алаяқтық соның ішінде интернет алаяқтарын алданған тұрғындардың шағымы әлі де жиі тіркелетін көрінеді. Алаяқтық деңдеп барады. Алдаудың тың тәсіліне көшкен айлакерлер интернет хабарламаға тауарларын қойған адамдарға тыныштық берер емес. Әсіресе зейнеткерлермен егде жастағы жандарды арбауына түсіретін алаяқтардың әрекетіне тұсау болмай отыр. Статистикаға сәйкес алаяқтың бұл түрі еліміздегі жалпы қылмыстың 10% құрайды. Жыл басынан бері өңірде 360-тан астам алаяқтық фактісі тіркелген. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 18% артық. Әрбір екінші алаяқтық телефон мен интернет ресурстарын пайдалана отырып жасалады. Бұл ретте 300 алаяқтық фактісінің жүзі ашылмаған күйінде қалып отыр. Алаяқтардан сақ болу, олардың қорғанда түспеу тұрғындардың өзіне байланысты. Бүгінде күн сайын полиция тарапынан күнделікті әр аялдама сайын түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Соған қарамастан алданып қалған тұрғындар аз емес. Былай қарап тұрғанда тек егде жастағылар емес, орта жастағы адамдар да жиған тергенінен айырылып қалып жатады. Олардың әр қадамдары жоспарланған. Алдымен адамдарға психологиялық тұрғыда шабуыл жасау арқылы алдап түсіреді. Киберпол жұмысында прокуратура, қаржылық ұйымдар мен полиция қызметкерлері бірігіп жұмыстанбақ, бірыңғай базада ақпарат тез талданып, қылмыскерлерді ұзатпай ұстауға мүмкіндік туады. Мұндай жобалар еліміздің Астана мен Алматы қалаларында мегаполистерінде оң нәтиже берген. Көп жағдайда адамдардың өздері алаяқтарға есеп шотын, жиған қаражаттарын беріп жатады. Биыл ірі көлемде алданушылықтың 8 дерегі тіркелді. Оның бір қатарына кінәлі тұлғаларды анықтау мүмкін болмай отыр. Өйткені қаражат шетел асып кеткен, өзге мемлекеттің есеп шоттарына түскен. Орта есеппен күн сайын 5-7 адам алаяқтың құрбанына айналады. Биылғы жылдың басынан бері азаматтарға жалпы сомасы 200 миллион теңгеден астам шығын келген. Айнұр Төреғалиқызы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Биыл Деркөлде жол жөндеу жұмыстарына бөлек бірнеше жоба бойынша жұмыстар атқарылуда. Кент әкімінің орынбасары Роман Жумиевтің айтуынша, кенттік округтің өз бюджеті есебінен 4 көшеге арық қазу жұмыстары басталған. Олар Майлин, Қашаубаев, Ахмеджанов және Тақсай көшелері. Бүгінде аталған бағыттағы жұмыстар қолға алынған. Күзге дейін мәресіне жетеді. Бұл көктемгі тасқын судың алдын алу шарасы, яғни 3 километрден аса арық пайда болады. Жалпы бұл жоба бойынша негізі арық жабу жұмыстары жоқ, сондықтан да Деркөл кенті әкімдігі өзі тарапынан, яғни ақша бөлгізіп, осы Сарыарқа шағын ауданына, яғни арық салу жұмыстары жоспарлап отыр. Биылғы көктемгі су басу қаупының жоғары болуына байланысты, сол жұмыстарға бюджеттік тапсырыс жолданып, қазіргі таңда ақша бөлініп отыр. Теректі ауданына қарасты Ақжайық ауданында сот отырысының залы ашылды. Салтанатты шараға Теректі ауданы әкімдігі және аудандық сот, Қазақстан Республикасы сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшылық құрамы және Жайықтың Ақшағаласы атанған жерлес ақын Ақұштап Бақтыгереева қатысты. Ақжайық ауылында орналасқан Теректі ауданының нөмірі 2-ші соты Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен өткен жылдың 2-ші маусымында қызметін тоқтатқан сот жүйесін реформалау шаралары аясында сот әкімшілігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті бастамасымен қайта іске қосылып отыр. Пилоттық жоба ретінде мұны батыс өңірі алғашқылардың бірі болып жүзеге асырды. Сондықтан ауыл халқы мен зиялы қауымның қатысуымен салтанатты жағдайда ашылды. Халық деген әрбір іс бойынша қылмыстық болсын, азаматтық болсын, басқа да шаруаларменен тек қана сотқа жүгіну үшін Теректі ауданының орталығына барып тұрып, айналып келуі 260-240 километр жүрмейді. Ауа райы жоға қолайсыздықтарда осында келіп тұрып, ауылдың ішінде қарапайым Ақжайық ауылының ішінде бүкіл құжаттарын барын тапсырып тұрып, осында жұмыс істеуге толық мүмкіндіктер бар. Және бұл тағы бір жеңісіміздің өзі осы мынау Ақжайық ауылында бұл республикадағы бірінші пилоттық іс істеліп жатқан, сондықтан маманды осында белгілеп тұрып, штат бойынша осында маман белгіленді. Отырыс залы толықтай жаңарып, ондағы қызметтерді ұсыну аясы кеңейтілген. Мұны ауыл халқы аудан орталығынан жүздеген шақырым қашықтықта жатқан елді мекендер үшін тиімді өзгеріс деп қабылдады. Бір жыл өтпей, нөмірінші екінші соттың Ақжайық ауылында әкімдік ғимаратында жаңағы залын ашып жатыр. Соның куәсі болып, ел үшін қуанып, жаңа байқаған боларсыңдар, халықта жиналып, соған қуанып жатырмыз. Өйткені осы бір жыл төңірегінде Теректіге барып келу, оған кететін әрбір шаңырақта шығындарын бәрін есептегенде қалтаға соғатын еді.
Теректі аудандық сот залы аудан орталығынан Шалғайда орналасқан тұрғындарды сот отырысына қатыстыру үшін арналған. Мұнда кіріс және шығыс хаттарды тіркеу және халықпен байланыс орнату мақсатында жауапты маман бекітілген. Жаңадан ашылған сот залы азаматтардың мүдделерін уақытылы қорғау мақсатында Ақжайық ауылындағы әкімдік ғимаратында орналасқан. Мұнда Аңқаты, Ақсоғым, Шағатай және Шалқар ауылдық округтерінің тұрғындары өз құқықтарын қорғау бағытындағы арыз шағымдарын жеткізуіне болады. Мамандардың айтуынша, пилоттық жоба Қазталов ауданында жалғасын табады. Айым Сүлейменова, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыпбар, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.